Баршаңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге Майра Сәтбекқызы. Бүгінгі видеода май айында басталатын осындай сырбаздың, яғни сірненің рецептісімен бөлісетін боламын. Өте сочный, сондай дәмді болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Осындай ауыздай ретін болады. Қолыңыз бір-біріне жабысып қалатын болады. Неге ең бірінші таза сойылған қозымыздың етін неке жумай дәл осылай видеода көріп тұрғандай біз басын бір бөлек, яғни бір бөлігін басын төбесін осылай қарынмен орап алатын боламыз. Қарынмен орамасаңыздар, құйқаларын бәрі ажырап, шашырап кететін болады, өте езіліп кететін болады. Сол себепті осылай қарынмен орауға кеңес беремін. Қалған еттердің бөліктерін осылай біздің қазанымызға орналастырамыз. Менде екі бөлік пісіріп жатырмын. Жарты бөлігі газда, жарты бөлігін даладағы пештің үстінде пісіріп жатырмын. Газымыздың астын жағып, қазанымызды қойып, татымына қарай тос саламыз. Яғни біз етімізді жуып салмаймыз, үстінен кішкене ғана су құямыз. Ен астында құйрықтарын міндетті түрде турап салыңыздар. Қарап отырсаңыздар, достар, мен етті қатты майдағып тураған жоқпыз. Осындай ірілеу қылып турайтын боламыз. Еттің бетін жауып қайнағанын күтеміз. Мінекей даладағы біздің етіміз дәл солай салдық. Татымына қарай тұз салдық, кішкене ғана су құйдық. Мінекей бұрқ-бұрқ етіп, қасынан бұрқылдап қайнап жатыр. Бір қайнағаннан кейін осылай араластыратын боламыз. Қазанымыздың астын отын жай орташа қоямыз, яғни қатты жай емес, қатты қоймаңыздар. Неке дәл осылай видеода көріп тұрғандай ақырын араластырамыз, бетін жауып қайтан қайнататын боламыз. Достар, біздің жақта осы сырбазды, сірнені, яғни өте көп жасайды. Май айында біздің барлығы жасайды десемде болады. Яғни ең бірінші құпиясы суы қалмау керек. Суы, мына судың барлығы тартылғанша майына, бұлқ-бұлқ еткен майы қалғанша пісіруіміз керек. Міндетті түрде солай болу керек. Сол кезде біздің сірнеміз өте дәмді, қолға жабысқақ болып келетін болады. Үйдегі қайнаватқан қазанымыздың бетін ашып көреміз. Неке пиязымыз турап салып қойдық. Яғни пісуге аз ғана минуттар қалған кезде, пиязымыз пісуге бір 10-15 минут қалған кезде пиязымызды осылай салып, қайтан бір қайнатып алатын боламыз пісіріп. Ал даладағы қазанымызды қараңыздар, тек қана майы қалған астында суының барлығы тартылып кетті, пісті, яғни біздің сырбазымыз, сірнеміз сондай сірне болып шыққан. Неке майы өте көп, құйрығының барлығын турап қосқанбыз, енді тарелкамызға салып ұсына беретін боламыз. Ешқандай да бұған сырбазға, ешқандай да картошка, сәбіз дегендерді салудың қажеті жоқ. Бұл ет өзімен өзі осылай құйрықта піскен етіміз сондай дәмді болады, достар. Неке барлығын салып аламыз. Ең астындағы біздің орап салған басымызды осылай бөлек алып, осылай біздің қарнымыздан ажырататын боламыз. Қарнымызды ақырын ғана кесіп аламыз. Неке осылай дастырханға ұсынсаңыздар болады. Қарны өте дәмді болған, басқа оралған қарын сондай дәмді болады, достар. Міндетті түрде дәл осылай жасаңыздар. Қараңыздар, басымыз біздің осылай бүтіндей болып шықты. Достар, біз жақта басты құдағы ұсынар кезде бір құлағын кесіп ұсынады. Неге? Бір құлағын осылай алып тастайтын боламыз. Мінекей, достар, қып-қызыл болып піскен, сірне болып піскен сырбазымыз дайын болды. Өте дәмді, ешқандай да картошка, сәбіз қосудың қажеті жоқ. Осылай құры біздің қозымыздың құйрығына пісіретін болсаңыз, сондай дәмді қолыңызға шапс қалатын сірне болып піседі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Неке Айзере қызымыздың туған күніне басын құдағы қалған бөліктерін осылай тарелкамен ұсындық. Барлығы да қонақтардың көңілінен шықты. Барлығы да өте риза болды.
қолдары сүрне болып, ауызда еріп кететінде болды. Сіздермен болған Майра Сопия қызы. Тәрбиесінен шыққан Майрашты. Осындай не бәрін беріп тәрбиелі біздің қолымызға бердіңіз. Рахмет көп. Сол өнерінің бәрін енді мына бауырларына, біздерге, апаларға, мәкелеріне көрсетіп атыр. Көп-көп рахмет Майрашқа шықадай. Жаман деп айта алмаймыз. Бес деген бағал бағызға. Өзіміздің қызымыздай сыйлаймыз. Бірдеңге шақырсақ жүгіріп келеді. Бір ауыз сөзі жоқ. Рахмет. Аминь. Аминь.